Армысыз ағайын, міне мынау Қытайдың геноцидтік қырғынының зардабы, оның солдағы біздің қандастарымызға және түркітекті халықтарға қандай ауыр зілбат болмап тиіп жатқаны күннен күнге ашылып, күннен күнге дәлелденіп келе жатыр. Бүкіл әлем күннен күнге көз жеткізіп келе жатыр. Және де күн сайын бұл Қытайдың қылмысы жаңа деректермен, жаңа дәлелдерменен танылып жатыр. Бұрын енді бүгін сол жаңа деректерден айғақтың бірі ретінде, тірі куәгер ретінде бүгін міне осы Қытайда Қытайға барып, кезінде Қытайда тұрып, сосын Қазақстанға көшіп келіп, сосын қайтадан шала қалған отбасылық шаруаларын бітіруге барған да артынан қайтадан қайталмай қалған біздің қандасымыз, бауырымыз Бағашар Мәлікұлы. Бағашар Мәлікұлы 1982 жылы 1990-ның 5 күнін толған екен. Осы Қытайдан Қазақстанға заңды түрде өте алмай қалғасын қашып өтуге мәжбір болыпты. Енді осы қалай басында не жағдай болған, не үшін осы шекарадан қашып өтуге мәжбір болғанын өз аузынан естісек. Ал енді Бағашар бауырым, сен осы өзің басыңнан өткен жағдайды көпшілікке асықпай түсінікті қылып тұрып жеткізіп берсең, өзің айтсаң, ұғынықты қылып. Иә, ассалаумағалейкум. Осы әрқандай бір фейсбук парақшасы болсын, ютуб каналы болсын, алдында отырған қандас бауырлар, мен Бағашар Мәлікұлы 2015 жылы қазанның 5-і күні Қазақстанға қоныс аударған, Қытай Халық Республикасынан Қазақстанға қоныс аударған болатынмын. Қазақстанға отбасыммен оралғаннан кейін бір жылдай осы жерде өмір сүрдік. Бір жылдан кейін арт жақта қалып қалған мында әйелім, бала шағам болды. Иә, бұнда бала шағам, балам және әйелім осы жерде болды. Арт жақта қалып қалған белгілі бір ақшалар керек болды, сонда өзімнің жағдайларыммен 2016 жылы 11 айдың 17 күні Қытайға қайтадан шекарадан өттім. Өткен бойында шекарада Қытай сақшылары ұстап алып, барлық құжаттарымды тартып алып қойды. Тартып алып қойғаннан кейін інімді, менің туған бауырымды кепілдікке кепіл боласың деп ініме қол қойдыртып, мені бір жылға... Інің сонда тұрады ғой? Сонда тұрады, Қытай Халық Республикасының азаматы. Бір жылға бас бостандығынан айырамыз, халық ішінде жүреді деп, сол бауырыма қол қойғыздып шығарып берген болатын. Қазақстан Республикасында әйелім және үлкен ұлым, екі айға толмаған кішкене ұлым болған еді. Ол кезде бізде үй болған жоқ, жағдайымыз өте нашар болды. Біреудің бір ауыз үйінде жалдамалы күйде тұрып жатқан болатынбыз. Үйде ешқандай азық түлік қалмаған. 11 ай 2017 жылы білесіздер, қатты суық, үйде суық, жағатында ешқандай көмір жоқ болғандықтан Қытайға әке шешеме біраз көмекке ақша алып келу үшін барған едім негізі. Мен Қытайға қайтып барғаннан кейін ұсталдым, ұсталғаннан кейін жаңағы үйшат желісі арқылы әйеліммен хабарласып, әйелімнің үйде ешқандай азық түліктің қалмағанын және кішкене баламның ауырып қызуының өрлеп жатқанын және әйелімнің де Қытай Халық Республикасында денсаулығы жағынан үш рет операция жасалған, өкпе, бауыр және соқыр ішек деген сияқты. Ол кісінің де жаңағы жағдайы мәз емес, аурушаң болатын. Өзімнің денсаулығым нашарлап ауырып жатқанын айтып жылағанда менің сай сүйегім сырқырап шылай алмадым. Ол жерге барғаннан кейін жаңағы құжаттарымды сұрасам, Қытайлар мүлдем берілмейді. Бір жыл тошқаннан кейін барып жаңағы
беру бермеуді айтамыз деді. Бұл жерде күнде жағы барғаннан кейін күнделікті милицияға шақырып, әурелеп ұрып жіберген кездері де болды. Зорлықты түрде Қазақстанға не үшін бардың, не істедің, Қазақстанда қандай ұйымдармен байланыста болдың, және мешіттерге бардың ба, намаз оқыдың ба деген сияқты мен ойламаған жағдайлары менен жағы сұрау сұрап жатты. Мен оларға ешқандай кінәсіз екенімді, Қазақстанға отбасым менен со жақта тұрмыс құрам деп, со жақта өмір сүрем деп көшіп барғанымды айтсам да олар сенбеді. Құжаттарымды мүлдем берілмейтіндігін айтты. Сонымен бұл жақтағы бала шағамның жылап сыптаған өте қиын жағдайда қалғанына төзбей, 2017 жылы қаңтардың 17 күні ешкімге сездірместен, ешкімге тіпті туған әке шешеме де айтпастан Қазақстанның шекарасы мен Қытайдың шекарасын заңсыз бұзып өтуге мәжбүр болдым. Қашып өттің ғой сонда, иә? Иә, шекарадан жасырынып, бері қарай қашып өттім. Өйткені документімді бермеді. Өйткені документімді бермеді. Күннен күнге маған тығырып, жаңағы көрші ауылдардан, бір ауылдан 17-ден 20-дан адамдар ұстап, жаңағы себепсіз әкетіп жатты. Содан үрейлендім. Өзімнің де сондай жаңағы түрмеге кіріп кетуімнен қауіптеніп, сол жерде бір Қытай біздің ауылдас, Қытай ауылдасымыздың сенде осы жақын арада түрмеге кіріп кетуі мүмкін деген құлақ қағысы менен үрейленіп, жаңағы қаңтардың 17-ші күні өзімнің тұрған үйімнен Нарынқұл таулы районына қарай жолға шықтым. Нарынқұл таулы районына қарай жолға шығып, 17-ші күні түнде жаңағы Қазақстан мен Қытайдың шекаралық торынан заңсыз өттім. Өтіп тауға қарай бет алып, қыстың қақаған аязында аяқ қолым және бет аузым үсіп, екі күн, үшінші күн қалың қар ғой. Қалың қар, дізеден қар. Енді ол кездегі қиыншылықты айтсам, осы кезде көңілім босайды, қорқам. Бірақ менде бір ғана үміт болды. Балашаға аман есен жетейін. Қытайдың түрмесінде 20 жыл немесе 10 жыл сотталып қорланып жатқанша сүйегім Қазақстанның торынан өтіп өліп қалсам да мен риза едім. Қазақстанның топырағында өлсем арманым жоқ деген мақсатпенен тәуекелшілікке бардым. Содан Қазақстанның торынан өткеннен кейін жаңағы иман айтып Аллаға сеніп бір Алланы ауызға алып жүре бердім. Қазақстанның қазіргі Нарынқол ауданына жеттім. Нарынқол ауданына жетіп, қаңтардың 19 күні таңғы сағат 6:30-7 мөлшерлерінде Нарынқолдың ауыл арасына кіріп кеттім. Ауыл арасына кіріп, сол жерден такси күтіп, Кеген ауданынан қазіргі өзім тұрып жатқан Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Ақши ауылындағы үйіме тура келдім. Үйге келгеннен кейін әйел бала шағам Мәрине қорқты тосаттан кеп қалғанына. Ол кезде менің жағдайым өте ауыр болды. Аяғым түсіп кеткен, қолымның үш бас бармағы үсіп кеткен және бет аузым бірақ терілері сылынып үсіп кеткен еді. Және өкпемнен қатты суық ұстатып алғанмын. Қозғалуға мұршам жоқ, әйелім аяқ қолымды қармен ысып, көмек жасаған болды. Содан 3-4 ай үйде ешқайда шыға алмай үйде емделіп 3-4 ай жаттым. 3-4 ай жатқаннан кейін енді өзімнің осындай қашып келгенімді айтпақшы болып, жаңағы қайда барарымды білмей дал болып жүргенімде үлкен ұлым тосаттан мектепте ес-түссіз құлап қалды. Еңбекші Қазақ ауданының үлкен балансаға апарғанда баламның... Ол кезде неше деді үлкен? Ол кезде Бағашар Бағжанар деген үлкен ұлым.
ол кезде 7 жаста еді. Жаңағы диагнозы ауыр қаректерлі қан ауруына шалдығыпты. Дереу жаңағы емдетпесең болмайды деп мына Грестегі детский больницаға алып кетіп со жерде емдеді. Ол жерде балам 15 күн қаралып, 15 күн демалып, 1 жылда емделді. Мен ол кезде ешқандай оған дәрі-дәрмек немесе жаңа ішіп жейтін 0%-тік айран, 0%-тік сүт және жаңа қара нан сияқты азық-түліктер әперуім керек екен. Және оның дәрісі өте қымбат болып тұрады екен. Аптекадан алып береді екен. Өзімнің жаңағы қашып келген құжаттарымды апарып заңға айту емес, баланың тағдырыменен өзімді ойлауға мұрша болмай. Өзімді ойлауға мұрша болмай. Тек баланы ойлап кеттім. Тек қана баланың өміріменен айналысып кеттім. Сонымен күні түні менен жұмыс істеп, балама ақша таптым. Ешқандай менде бір заңға баратындай уақыт болған жоқ. Көші-қонға баруға мүмкіндік болған жоқ. Тек қана менің ойым баламды аман-есен алып қалу болды. Содан сөйтіп жүріп, 1 жылды өткізіп жібердім. Яғни 2018 жыл болды. 2018 жылы енді жағдайымыз кішкене мәз емес болса да жаңағы заңды іздеуге болатын еді. Заңға енді барайын деп тұрғанда Сарагүл Сауытбайдың бұрқ көте қалды да мен қорқып үйленіп Қытайға депарсия жасап жүреме, Қытайға шығарып жүреді. Деген жаңағы елдерден естіген сөзбенен ашыққа шыққаннан, заңға барғаннан қорқып, және де жүре тұрдым. Сайрагүлдің жағдайы уағында шешілмей созылып, шулы болып кеткен соң, арт жаға шулы болып, иә. Сен қорқып қалдың ашыққа шығуға? Иә, ашыққа шығудан қорықтым. Өйткені мені Қытайға шығарып жіберсе, білесіздер, мен де Қазақстанға келгеннен кейін және бір балалы болдым, екі балам бар. Әйелім жарты жан жаңағы операция жасалған ешқандай жұмыс істеуіне болмайды ол кісіні. Жұмысқа жарамайды. Жұмысқа жарамайды. Менің балашаға масыраусыз қалады. Сондықтан сол жағынан қорықтым. Ашыққа шыға алмадым сол үшін. Содан сөйтіп жүргенде жаңағы әйелім ауырды 2018 жылдың соңғы айларында. Әйелімді емдеттім, балаға қарадым. Әйелім ауыр аяқ болатын. Қанды кезінде операция жасалған кезде қанды көп жоғалғандықтан үйде бас айланып құлап қала беретін. Сондықтан тек қана балаға қарайтын мен ғана. Сөйтіп 2019 жылды да аяқтаттық. 2019 жылы 11-ші айдың 11-ші айдың 12-ші күндері ата жұртқа келіп, ашыққа шықпақшы болып, келіп, бұл кісілерге сұхбат беріп, үйде жолдаған болатынмын. Егер менің басыма ауыр жаңағындай қауіп қатер төніп бара жатса, осы видеоны жариялап жіберуге рұқсат беремін деп видеоға түсіп қойған болатынмын. Содан ары қарай 11-ші айдың 13-ші күні қалалық миграционға, яғни көші-қонға барып, пана тілеу куәлігі алайын деп құжаттарымды дайындап келе жатқан жолымда белгісіз машинаға мінген адамдар арт жағымыздан қуып келіп, бізді ұстап алды. Ұстап алып, біз шекара қорғанысының адамдарымыз, сені осындай заңбұзды деген күдікпен саған жаңағы шақырту несін береміз деп, сені Наурызбай мен Төлебидің қиылысындағы шекара қорғанысқа шақырамыз деп мына қағазды қол қойдырып, мына қағазды берді. Мен ол жерге 11-ші айдың 17-сі күніне дейін барып болуым керек екен. Егер бармасам, олар күш қолданып апару мүмкін екен. Сонымен сол күні осы қағазға қол қойып, өз еркіммен қылмысымды мойындап, шекара Наурызбай батыр мен Төлеби
жолдан қиылысындағы осы шекара қорғаны сұрайына бардым составаға. Барып, ол жерде мені майор Соссалып деген жігітпен капитан Орынбаев Дәнияр деген полковник тергеуге алды. Тергеуге алып, барлығын сұрап, егжей-тегжейлі барлық жағдайымды айтып бердім. Қаттама толтырды. Содан кейін сол күні сағат түнгі сағат 2:30-да біз мені жіберді. Бұл кісілердің айтуы бойынша мен олар звондағанда телефон көтеруім керек, шақырған жеріне баруым керек болды. Солай деп келісіп, құжаттарға қол қойыстық. Содан мен ешқайда шықпа, жаңағы ата жұртқа барма, шу шығарма деп үйге жатқызып қойды. Содан осы 13-ші күні мені Ұйғыр ауданына, жаңағы Ұйғыр аудандық Чонжының жаңағы заставына шақырып, келу керексің деп шақырды. Сонымен 1990-ның 13-ші күні Чонжыға барып, заставаға бардық. Сол жерде мені әділет капитаны Бүйсенбаев деген капитан тергеді. Және барлық қаттамаларды толтырып, арғарай Нарынқол ауданындағы заставқа барды. Нарынқол аудандық заставқа алып барып, барлық қаттамаларды толтырып, барлық кінәларыңды мойындайсың ба деп мойындатып, қол қойдырып, және Таулы райондағы менің шекарадан өткен жерлерімді барлығын табиғи жарықпен видеоларға түсіріп, фотоларға түсіріп, менен анықтама алды. Жаңағы шекарадан қай жерден өткенімді, тордың астынан қалай өткенімді, қалай секіріп шыққанымды, тауға қай жерге түнеп, қай жерге демалғандарым ішін барлығын олар түсіріп, қаттама толтырып, барлығын заңды түрде түсіріп жазып алды. Бұл жерде ол кісілерден қаттама толтырып, барлығы аяқталғаннан кейін менің сұрағым, мен енді не істеуім керек, сотқа қай уақытта келем десем, ол кісілердің жауабы, сен сотқа баруың да мүмкін, бармауың да мүмкін, сотқа бармай жаңаға жұмысыңды бітіріп жіберуің де мүмкін дейді. Сонымен менің ойыма дереу күмән пайда болды. Мені сотқа апармаса 20 күннің ішінде қастер мен мұрагердің, сіз өздеріңіз білесіздер, қазан айынан қазіргі 90 айына дейін созылып отыр 2 айға. Менің мына қарап отырған ісім бас аяғы 20 күнде бітіп кететіндей, сонша ол кісілер маған азаматтық бере қоя ма, я болмаса маған босқын мәртебесін бере қоя ма деген күмәнмен мен күмәндандым. Мені күмәнданған себебім, мені сотқа үлгіртпей депарсиялап жіберу мүмкін деген оймен Қытайға қайтарып жіберу мүмкін деп күтесің ғой. Қайтарып жіберу мүмкін деген қауіптен бүгін ата жұртқа келіп осы видеоны жариялап отырмын. Бұл видеоны жариялаудағы себебім, сіздерден араша сұраймын. Қазақстанның бұрынғы президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан, Қасым Жомарт Тоқаев мырзадан, сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахмановтан және ішкі істер министрлігінен Қазақстандағы адам құқығын қорғау органдарынан сіздерден жалынып сұранам, өтінемін. Мені Қазақстанда алып қалуларыңызды сұраймын және Қазақстан азаматын беруді талап етемін. Өйткені мені Қытайға қайтарып жіберетін болса, Қытайда өлтірмесе де тірідей менің ағзаларым ұрланатын болуы мүмкін, немесе сатылатын болуы мүмкін. Осындай қауіппен сіздерге шұғыл түрде осы видеоны жариялаймын, маған көмектесіңіздер. Әрі Қазақстандағы жасап жатқан қазақтар,
қандастарым, бауырларым, менің осы жан айқайыма көңіл бөліңіздер, жанашырлық қылыңыздар. Сіздердің де отбасыларыңызда балаларыңыз бар ғой. Менің жұдырықтай болған үш балам бар. Үлкені 4-ші сыныпта оқиды. Оның арманы асқақ. Оның арманын естісеңіз, Қазақстанның болашақта келіскен бір жұлдызы боламын дейді. Ал екіншісі 3 жаста. Оның арманы не деп сұрасам, ол Қазақстанда болашақта әлем чемпионы боламын әке дейді. Ал үшіншісі 2 айға толмаған қыз бала. Оның арманын әлі сұрап үлгерген жоқпын, өйткені ол сөйлей алмайды. Ал осы жұдырықтай балаларымның арманына жеткізетін менің парызым, мен оларды бағып асырағандықтан олар осы арманына жетеді. Ал егер әкесіз қалған бала қайтып олар арманына жетеді. Айналайын қазағым, маған араша болыңыздар. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызда балаларыңыз бар. Менің балаларым арт жақта жылап еңіреп шырқырап қалмасыншы. Балалар әкесінен айырып қалмасын. Әкелер балаларынан айырып қалмасыншы. Осындай қайғылы қасіретті менің өткізіп жатқан күндеріме көңіл бөліңіздер. Араша болыңыздар. Мен ғана емес, Қытайда жатқан 3 миллион қазақ осындай қиыншылықты көріп жатыр Қытайдың фашистік саясатының кесірінен. Араша болыңыздар. Мына бауырымыз міне заңды некелі, мына Қытайдан некеленген. Міне мына неке куәлігі Қытайдан берген неке куәлігі. Міне осы келінменен бірге қазір 3 балалы осында тұрып жатыр әнді. Сосын кейін міне оралман куәлігі заңды түрде көшіп келген 2015 жылы алған боларсың, ә? Иә, 2015 жылы. Иә, алған оралман куәлігі бар. Ал міне анау ин бар да, ин номері. Негізі алғашында заңмен көшіп келген бұл Бағаша бауырымыз, ол заң шекара бұзғыш, заңның аттағышы емес, заңмен көшіп келген бүкіл документімен. Ал енді кейіннен қайтадан Қытайға сол қаражат мәселесіменен қалған шаруаларын бітіруге барған кезде ешқандай жазықсыз Қытайдың озбыр үкіметі, зорекен полициясы ешқандай, сенде ешқандай қылмыс дәлелденген жоқ, ешқандай қылмыс жоқ, тек бостан босқа Қазақстанға бардың дейді. Қазақстанға бардың, Қазақстанда кімдермен араластың, қандай органдармен байланыста болдың? Айланып келгенде саған ешқандай заңды қылмыс тағылған жоқ қой? Қылмыс тағылған. Ешқандай қылмыс, заңды қылмыс айып тағылған жоқ. Соның өзінде де паспортын тартып алып, себепсіз паспортын бермей осы жақтағы қалған жолдасына, әйеліне және бала шағасына келтірмей қойғандықтан, және ол жақта жалғыз өзі жағдай болмай қалғандықтан, және де мын жақта қалған келініміз, жұбайы аурушаң болып ары қарай өмір сүруге қатты қиналғандықтан, енді ары қарай ол Қытайлар паспортымды қашан береді деп күтуге мүмкіндігі болмағандықтан ғана, және де сол жерде айналасындағы адамдар күннен күнге 20-30 адамнан ұсталып жатқандықтан, көзі көріп отырғандықтан шекарадан заңсыз өтуге мәжбүр болған. Бұл бауырымыз ол баукеспе ұры емес, мал ұрлап жүрген, түн жорып жүрген. Ал және де екі шекараның арасында заңсыз тасымалдап жүрген, заңсыз заттасып өтіп жүрген алаяқ саудагер емес, шекара бұзғыш емес, тек қана отбасына жету үшін қана осы мәжбүрлікке барған. Яғни келе алмайтын болса уағында әйелі және бала шағасы тіпті шер астан қиналып қалуы мүмкін, және де өздерінің ай сайын төлеп тұрған үйінен уағында жалақысын төлей алмаса, сол үйден де шығарып жіберетін болса,
қан қыста бала сүйтте бала менен әйелі далада қалуы бек мүмкін еді. Осының барлығын ойлай-ойлай келе Қытай документін бермесе де қалай да отбасына жетуді мақсат қылып шекарадан осылай заңсыз өтуге мәжбүр болған. Және бүкіл осы бүкіл мемлекеттің басшыларынан әр құзырлы орындардан және бүкіл жалпы қазақ жұртынан көмек сұрап отыр. Жалпы халық болып, бүкіл қазақ болып осы генесіздікке ұшырап жатқан қандастарымызға және соның тірі куәгері болып отырған міне осы Бағашар бауырымызға енді құрған болайық. Босқын мәртебесін берем ма? Тіпті елбасыларып отырған азаматтарымыздың жомарттық ұстап тікелей азаматтық беріп жерем ма? Себебі қазір келтен Қазақстан азаматы. Қазақстан азаматы. Қазымны жолдасы Қазақстан азаматы және балалар екі баласы да осында туылған. Солай ғой? Иә, екі баласы осында туылған. Олар да Қазақстан азаматы. Соған қарай отырып және Қытайдағы мына болып жатқан жағдайға байланысты ерекше төтенше жағдай болып жатыр Қытайда. Соны ойласа отырып осы бауырымызға тікелей тездетіп азаматтық беріп жіберме. Осындай бір қайырымдылық, жомарттық істесе екен деген тілегіміз бар. Ал енді мына халықтан сұраған көмек, халықтан көмек сұрап отырсың ғой, ел басынан сұрап отырсың, халықтан сұрап отырсың, халықаралдан сұрап отырсың, халықаралық адам күштерін, адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан. Енді осы видеоны, енді сол сен көмек сұрап отырған адамдарға жету үшін біз жариялаймыз осыны. Иә, әрине жариялау керек. Жариялау керек. Және де мен шетелдік ақпараттарға да айта кетейін. Бірлескен мемлекеттер ұйымынан және кісілік құқық қорғау органдарынан Еуропарламенттен шұғыл түрде көмек сұраймын. Менің қазір өте қиын жағдайда тұрмын. Маған көмектесіңіздер. Мен тіпті 13 күннің ішінде депрессия болып кетуім де мүмкін. Қайтарып жіберуі де мүмкін. Сондықтан шұғыл түрде маған көмек қажет. АҚШ президенті Дональд Трамптан төтенше көмек сұраймын. Міне, бауырымыздың әуелі кезінде заңды көшіп келген кезде алған ықтияр хаты да бар әуелі. Міне, бұның бәрін ықтияр хатын негізі оригиналын сол Қытайлар тартып алған. Солай ғой? Солай, иә. Паспортымен қосып ықтияр хатын Қытайлар тартып алған. Білмеймін, әйтпесе ықтияр хатына дейін бар болған. Ал енді және айта кететін ұмытып қалған сөздерім бар орталықта. Мен келгеннен кейін жаңағы өзімнің әке-шешеме, бауырларыма да қысым жасалып жатыр. Бауырым мені қол қойып беріп, кепілге шығарып алған менің кіші інім болатын, Бағдәулет Мәлікұлы. Осы бауырыма 2019 жылы 9-шы айдан бастап қысым көрсетіле бастады. Мысалы, ағаңды тауып келуің керек. Немесе бір парша суретін, немесе WeChat желісі арқылы оның дауысын бізге тауып бересің. Егер тауып бермей, осының қайда жүргенін бізге айтып бермесең, орнына сені соттаймыз деп Қоқанлықы көрсеткен. Әрі жаңағы Қытайдың әнші-әнші үйі деп қояды, аман ұлттық қауіпсіздігі үйге жаңағы оранған бір көнген әскерлермен, құралмен барып, әке-шешемді балаңды сен қашырып жіберген болуың мүмкін деген сияқты айыптар тағып, он саусақтарынан қан алып, қол қойдырып, 3 жыл шекарадан өтуге тыйым салып, жаңағы паспорттарын тартып алған. Менің айтарым Қытай Халық Республикасына, мен өзім істеген заңсыздықты өзім ғана мойныма аламын. Ол жақтағы туыс туғанымның, дос жарандарымның ешқандай қатысы жоқ. Оларға ондай Қоқан-Лоқы қысым көрсетпеңіздер деп талап етемін. Енді негізі Бағашар бауырымыз осы Қарашаны және де айтып өтті. Қарашаның осы 2019 жылы Қарашаның 12-ші күні бізге келіп, өзінің жағдайын айтып видео түсірген болатынбыз. Бірақ ол күнгі келісім бойынша Бағашар бауырымыз біздің арамыздағы ауызша келісім бойынша Бағашар бауырымыздың басына төтенше жағдай туатын болса, не үздіксіз жоғалып кететін болса, не болмаса Қытайға қайтару қаупі төнетін болса, Бағашар бауырымыздың өзі немесе жақындары, достары немесе жолдасы бізге осы видеоны жариялаңдар дегеннен кейін барып жариялаймыз деген келісіміміз бар болатын.
сол бойынша біз осы міне бір ай уақыт, бір айдан астам уақыттан бері ол видеоны жариялағанымыз жоқ. Себебі бізде оларға осы жариялаңдар деген ұсыныс болған жоқ. Біздің мақсатымыз өзімізді жарнамалау немесе пиар жасау емес. Пиар жасайтын болсақ, біз өткенде сол қарашаның 12-сі күні ақ жариялап жібердік осы видеоны. Біздің ойлайтынымыз бір қазақтың болса да амандығы. Біз не істесек, алдыменен сол зардап тартқан адамның пайдасы үшін, соның бас амандығы үшін істейміз. Біз соны жариялағанымыз жоқ. Бүгін бауырымыз өзі қайтып келіп осындай алаңдай бастадым, мен ашыққа шығамын, осы видео жарияласам екен деген өзінің талабы бойынша бүгін міне видео түсіріп, енді халыққа жариялағалы отырмыз. Бүкіл жалпы қазақ халқы, бүкіл әлемдегі осы адам құқықтарын қорғау ұйымдары осы Бағашар бауырымызға араша түседі деген үміттемін. Сіздерге осы бауырымыздың тілек ниетін жеткізуші нағыз ата жұрт директорлары және мен нағыз ата жұрт директорларының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлымын.